Қарағандыда табиғатты қорғау заңнамаларын бұзудың 701 дерегі анықталды. Облыс аумағында шілде айынан бастап өткізілген сұңқар және киік жедел алдын алу іс-шараларының қорытындысы бойынша брифинг өтті. Бір айда табиғат қорғау қызметкерлері 168 бірлескен рейдтік іс-шаралар өткізді. Сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне қылмыстық әрекеті бар 25 құқық бұзушылық тіркелді. Заңсыз аң аулағандарға 6 миллион 810 мың теңге айыппұл салынды.